Ал Женіс саябағында бұл күндері 22 түп сібір шыршасы отырғызылды. Жас көшеттер Қызылжар аудандағы Кондратовка орман тәлім бағынан жеткізілді. Игі шара келе жатқан Женістің 70 жылдығына орайластырылған. Тақырыпты тілшіміз сарқатып айтады. Сенбігінде Женіс саябағына ағаш отырғызуға келген қала жастарының саны аз болмады. Бүгін олар коммуналдық қызметкерлермен бірге демалыс орнында 22 түп сібір шыршасын егуде. Көгалдандыру шарасына қаламыздың жоғары және орта кәсіптік білім беру ордаларының студенттері атсалысып жатыр. Болашақ құрылысшы Орынбай Нашарбаев та игі шараның басы қасында жүр. Бүгін ауа райға қарамастан Женіс саябағына келіп шырша ағаштарын отырғызып жатырмыз. Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлерімізге арнап қаланың көркін келтіру үшін. Кейінгі ұрпақ бейбіт өмір сыйлаған ардагерлердің құрметіне тазалық шарасын ұйымдастырып, жас көшеттер отырғызуды парыз деп біледі. Сондықтан да егістен шет қалғысы келмеген жастар осында жүр. По инициативе акима города. Жуырда шахар әкімі Марат Тасмағанбетовтың қаламыздағы жастар ұйымдары және бірлестіктермен кездескен кезінде Женіс саябағында ағаш отырғызып жастар аллеясын құру керек деген ой тастаған болатын. Ұйым өкілдері бастаманы бірауыздан қолдап кетті. 22 түп сібір қылқан шапырақтысы Қызылжар ауданының Кондратовка орман тәлім бағынан әкелінген. Коммуналдық кәсіпорын өкілдері ағаш дұрыс егілсе, жас көшеттер жаңа топыраққа тез бейімделіп кетеді деп отыр. Неприятно было посмотреть. Жастар бейбіт күнді сыйлаған соғыс жауынгерлеріне тағзым ретінде ағаш отырғызып, сый құрметтерін көрсетуде. Біздерге де қол ұшын беріп жатыр. Алдағы уақытта бұл көшеттерді жастар ұйымдары өз қамқорлықтарын алып, күтіп баптайтын болады. Болашақта бұл ағаштар демалыс саябағын ажарландырып, маңайды гүлдендіре түседі. Бақсадов Владимир Баравков, муниципалдық телеарна.